бұл кітапхананың текарын салушы qoraqalпog'iston ауыл құжалығы, ham Агротехнологиялар институтының ұқтыушысы галия гувенова кітапхананың әхметі, сондай ақ ойлап табу идеясы қалай пайда болғалыға ақында білу үшін біз қанегені сәуетке тарттық менің бұрыннан кітапқа қызығушылығым бәлен сол текарында, шаңырағымызда енем бірінші класс бастауыш мұғалімі еді e өзімізге жараса кішкене кітапханамыз бар Бір күні сол кітаплардың шағын арта о'тырып бір пікір қалды неге енді осы кітаптарымыз шаң басып жата береді ө, міне жастарымызға iмkoniyaт жаратып беріп со соларды оқуға деген қызығушылығын арттыру мақсетінде, ө, бұл кітапларды мысалы өзімнің ө, кабинетімде ө, little Friend library яғни кішкене бепul кітапхана ашқым келді Мақсеті апуайы. Ә, бұнда мысалы ә, жасыларымыз өзінің ә, бір кітабын алып келіп ә, өзі қызыққан оқытығын ә, екінші бір кітапты алып кетеді Бұнда мақсет ә, жасыларды сол кітапқа деген қызығушылығын арттыру ә, және де тарбиялық ұсылы да бар себебі аманатқа қиянет етпеу ә, текарында тарбиялық, формасыда келіп шығады үшіншіден яғни бұл жастарымыз басқа да жастарменен танысу пікір алмасу оларменен сәубетлесу имконияты жаратылады дүние жүзінде ривожланып кележатыр сол себепте біздің де сол республикамызда рivoжландыру мақсатынде мен ойлар едім сол келешекте мысалы біздің институтымызда да бағларымыз бар яғни отырып демалу орындары бар соларда осындай жаңағы kішhкеnе ә, кітапханаларды ә, пайда етуге, мысалы имканият жаратып берсек жасларымыз мысалы солардан пайдаланып еледе сол кітапқа деген қызығушылығы артар еді англия мамлекетінде бір мың тоғыз жылы телефон тармақлары тез rivojlanib кеткенілігі себеплі телефон будкalar босап қалды. сол текарында мемлекет өзінің тұтынушыларына бір евротекарында арендаға осы қызыл телефон будкілерін мысалы арендаға береді бұнда көпшілік інсанлар гүлерді жаңағы тәрбиелау болмаса сол көпшілігі кітапханаларды ашу мақсетінде қолданылған ақиқатында да бұндай кітапханаларды әрбір әнсан өзінің жұмыс орнында ямаса өзі жасайтұғын үйінің алдында да жаратуы мүмкін өйткені ұсы формада кіші кітапханалар жүзеге келсе кітапхана фонды барлық уақытта әрекетте болады нәтижеде болса кітаплар қолдан қолға өтіп кітап ықыласпенділеріне қуаныш бақшылайды. әлбетте бұндай шаратлардың жаратылуы студенттер үшін оғада етлі себебі оларға оқудан бос уақытылары өздері ұнатқан кітаптарды таңдап алу имканиятын береді kitob bu ilm xazinasi kitob o'qiganda hamma narsani fikrlash ong hamma darajani hamma narsani olish mumkin kitobdan ya'ni bu kichik kutubxonada biz ko'pgina kitoblarni o'qib o'zlarimizdan ko'pgina do'stlar ilm va boshqa ko'nikmalarni olishimiz mumkin bu kitobxonani afzalligi har xil tildagi kitoblar badiiy asarlar badiiy kitoblar bor ulardan bizlar keng foydalanamiz men o'zim bu kutubxonadan oq kema asarini ya'ni chingiz aytmatov kitobini olib o'qiganman keyin unda ko'pgina sargo'zaliklar ko'pgina voqealar va hodisalarni o'qib o'rgandim hozirgi kunda men o'tkir hoshimovning dunyoning ishlari degan kitobini o'qiyapman оқып болған кітабымызды әдетте не несілейміз кітап полкасына қоямыз һәм ол ақында естен шығарамыз бірақ біз негедір кітаптардың шаң басып тұрып қалуына алып келеміз бұннан кімгедір пайда болса деген пікірменен 2001 жылда интернет технологиясы бойынша қаниге рон хорнбекер букросин ямаса басқаша етіп айтқанда кітаптарды азат ету технологиясын ойлап тапты букклосинг яғни дегеніміз бұл да кішкене кітапхананың бір түрі бұның да мақсеті сол кітапханаларды харекетке келтіру мысалы сол кітап кітапханаға деген қызығушылығын арттыруға текар болады одан қала берсек мысалы автобустарда да қарқылы қилы кішкентай кітап кітапханаларды ашуға болады Ямасы, сол демалы орынларында да кішкене ұсындай little fre library сияқты яғни кіші бепул кітапханалар ашсақ мақсетке муафық болар еді бұл кітапхананы 2018 жылдан бастап аштым яғни хазір 4 жылдан асам шамалас уақыт болды бұл жерде өзіміз сабақ беріп атырған студент жастарымыз онан да басқа жастарымыз келіп со кітапханалардан пайдаланып оқып жатырыпды яғни бұл кітапханаға деген қызығушылығы күннен күнге артып баржатыр Ө, студент жасыларымыз қалеген уақытта келіп, қал�, өзі қалеген кітапты көріп, оқып, алу үмканиятына ие. Қазір көріп атырмыз, жасыларымыз сол басқа жерлерден таба алмаған кітапларын сөрден тауып, оқып, қуанып, алып атырды. Кітап қананы рау жыландыру мақсетінде тек қана ұсы қаналарда емес, яны демалу орынларында студент жастарымызға сол жаратып өзіне кереклі кітапларымызды кішкене полкаларды еледе rivojlандырып істесек мақсетке муафық болар еді қанегеміздің пікірлерінен аңлағанымыздай кіші кітапханалар кітап -қаналар, ұқырмалары үшін қолайлық жаратады демек солай екен бізде әрбір инсанды міне кітап кітапханаларға өз үлесін қосуға шақырып қаламыз